Жамбылдығы халаттылар науқастан салмағы 6 келі болатын қатерлісікті алып тастады. Дәргерлер тұрғын сәл кешкенде аман алып қалу мүмкін болмас етті. Күрделі ота 5 сағатқа созылған екен. Бауырдың 90%-на жайылып үлгерген сікті көрген хирургтардың өзі аң-таң. Себебі сік көлемі 35 сантиметрге жетіпті. Соның салдарынан меркілік 62 жастағы тұрғынның іші ісіп, жүруі қиындап, дем ала алмайтын жағдайға жеткен. Бір қызығы науқас дертін тұмау деп ойлап жүре берген. Жедел жәрдем мен ақ халаттылардың алдына келгенде өміріне қауіп төнгенін аңғарыпты. Дегенмен мамандар заманауи құрылғылардың көмегімен бауырдан ісікті қан шығармай алып шықты. Қазір тұрғынның жағдайы жақсы. Үш күннен кейін өз аяғыма тұрып кеттім. Операциядан кейін енді қорқыныш болды, үрей болды. Мысалы, давлением көтерілді мысалы. Ойбай, не болып кетер екен, ар жаққа кетіп қалар ма екен, жаным қалар ма екен деген ойда болды жаныммен. Біз үлгердік, аға, бұл кісіге өте жаңа шын айтқан кезде өте повезло. Қазір ешқандай метастаз жоқ. Химия алмайды, бұл кісі таргетін терапия алады. Таргетін терапия деген сөз, ол уже целенаправленный профилактика ретінде берілетін ем.